Осыдан 10 күн бұрын нақтырақ айтар болсақ, 26 желтоқсанда Шымкент қаласы әкімдігінің үлкен мәжілісі залында Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің бірінші вице-министрі Ержан Жылқыбаев жиын өткізіп, онда атаулы әлеуметтік көмек пен мемлекеттік гранттар бойынша сөз қозғаған болатын. Белгілі болғандай, Шымкент қаласы жаппай кәсіпкерлікті қолдауда көш соңында қалып қойған. Өткен жылға жаңа бизнес идея үшін 4,5 мың адамға мемлекеттік грант бөлінген. Аз қамтылған көппалы отбасылар өздерін кәсібін ашу үшін 505 мың теңге грант беріліп отыр тегін. Ол үлкен қаражат. Кредит, жа айттым, несиесі 4%-ға дейін түсірілген көппалыларға несие. Соның барлығын біз қарасақ, енді Шымкент қаласында осы игеру артта келе жатыр гранттан. Ол мемлекеттің көмегі, грантты тарату керек. Түсіндіріп айту керек, халық білу керек, беріліп жатқан көмекті алып, өзінің кәсібін ашып, жұмыс орнын ашып жатса, біз соны қолдауымыз керек, біз соны дәріптеуіміз керек. Ол мына балдарға ертең үлкен өнеге тәрбие. Сол үшін Шымкент қаласының мына қызметкерлеріне айтып жатырмыз, осы жұмысты қарқындату керек. Ең артта келе жатқан ол дұрыс емес. Бөлінген мемлекеттік гранттарды жыл соңына дейін толығымен үлестіреміз деген жауапты сала басшылары небәрі 5 күннің ішінде белгіленген межеге жетуді ғана көздеген секілді. Сол кездегі асығыс тірліктің бүгінде былығы шығып жатыр. Таңсәріден жұмыспен қамту орталығының алдын торғылдаған үміткерлер құжаттарымыз 100% дұрыс бола тұра мемлекеттік гранттан қағылдық деп қапа болып отыр. Осы грант ұтып алсаңдар 505 мың береміз деді, мақыл деді, грантын бардық, ұтып алдық, договорларға қол қойдық, 5 күн ішінде ақша түседі деді. Жаңа жыл өтті міне, енді ақша жоқ. Қазір кесек қыса бізде, бухгалтерия айтады, сіздердің документі вообще жоқ дейді, қалай жоқ. Біз договорға қол қойдық, бәрінсе тұр. Қай күні қойдыңыз? 23 күні қол қойылды. Договорына бір экземплярын мен алып кеттім. Үшеуі еді, біреуі бұяқта қалады, біреуі атамекенде қалады. Жіберіп қойғам дейді, ол айтады, маған ешқандай платежка келген жоқ дейді, неге ол айтасың дейді, екеуі бір-бірімен ұрысып отыр. Мен нақты себеп көріп тұрған жоқ, мен қинап жатқан нәрсе осы. Түспегеніне. Причинасын айтып жатқан жоқ нақтысы. 31-не менің бірге оқыған группамда бәріне түскен. 31 декабр күні сағат 5-тен кейін, ал одан алдын қыздарға да түскен 30 декабр күні түскен, 31 түскен. Кәсіптерін дөңгелетуді көздеген азаматтардың жолын кескен кім деген сұраққа жауапты мекеме басшысынан бастап қосшысына дейін мардымды жауап бере алмады. Қателікті бір-біріне ысырған қызметкерлерінен қысылған басшысы кінәлі жұмыстан босатылады деп кесіп айтты. Суық болған бағана келіп отқан адамдардың арыздары бойынша ол кісілерге грант тоқтап қалды, төлемейміз деген нәрсені, мысалы, бір нәрсе қателік бар дейді, арыз шағым бар дейді, ол нәрсені анықтайық. Анықтап, бағана жазалы кінәлі адамдар, я өздерінің шарасын көреміз, егер ол кінәлі болса да. Ол әшінен әшін біреуге алып төлемейді деген нәрсе жоқ. Ол бәріне заң бар, заң аясында істелетін нәрсе. Қаржыдан қағылған үміткердің арыз шағымы 15 күннің ішінде қаралатын болды. Дегенмен қандай шешім шығатыны белгісіз. Қателік жіберген қызметкер анықталар, ол жазасын да алар. Алайда расменде жаңа бизнес идеясы бар жандар қайтпекші. Қомақты қаржыдан қағылған үміткердің үмітін кім жалғамақ? Жаншыра қағаздағы санға жұмыс жасаймыз деп жүріп, онсыз да 1 теңгені 2 теңге қыла алмай жүрген бизнес бастаушының бетін қайтарып жіберген жоқ па? Гүлнар Асқарқызы, Нұркен Жалбиев, Нұрболат Әмір, Нарньюс.